Баршаңызға сәлем, сіздермен Фариза асханасы арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен құрамы көп затты талап етпейтін, өте оңай жасалатын пирог жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіздер. Алдымен менің арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде жазылып алыңыз. Бісмиллах деп алдын ала електен өткізілген ұнымыздың үстіне қамыр қопсытқыш және қантты салып, жақсылап араластырып аламыз. Кейін бөлме температурасында еріп тұрған майымызды салып, жақсылап ұнмен бірге біріктіріп, крошка жасап аламыз. Мінекей, ұн мен майымызды жақсылап біріктіріп, крошка жасап алдық. Енді осы массаның үстінен жақсылап араластырылған жұмыртқаны салып, жұмсақ қамыр илейміз. Мінекей, қамырымыз дәл осындай видеода көрсетілгенде жұмсақ қамыр шығу керек. Енді осы қамырымызды екі бөлікке бөлеміз. Біреуін үлкендеу, біреуін кіші бөлікке бөлеміз. Кішігі бөлігін салқын жерге алып қойып, астыңғы үлкен бөлігін видеода көрсетілгенде етіп жайып аламыз. Сіздерге қалай ыңғайлы, солай жайып алсаңыздар болады. Мен оқтаумен бір тегіс етіп жайып алдым. Табаңыздың көлеміне қарай жайып аласыздар. Мінекей, мен осындай асты алынатын өте ыңғайлы табаға пісіретін боламын. Жаңағы жайып дайындап алған қамырымызды табаға жақсылап жайғастырып аламыз. Қамырдың табаға орналасуын толықтай видеоға түсіріп көрсеттім, сіздерге түсінікті болу үшін. Артық қамырларды оқтаудың көмегімен кесіп аламыз, сонда біздің бортиктарымыз теп-тегіс әдем болып шығады. Қамырымыздың астыңғы бөлігін орналастырып алдық, енді үстіңгі бөлігін ұнның көмегімен жұқа етіп жайып аламыз. Мінекей, қамырымыздың екінші бөлігін жұқа етіп жайып алдық. Енді мен арнайы осындай кескішті пайдаландым. Сіздер болмаса пышақпен кесе берсеңіздер де болады. Дәл видеода көрсетілгенде етіп, барлығын бір көлемде кесіп аламыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына мен повидло салатын боламын. Мен бұл повидлоны өзім қолдан жасағанмын, сондықтан сұйық болып кетпеу үшін үстіне бір қасық кукурузный крахмал салып, жақсылап араластырып аламыз. Сонан соң жаңағы дайындап қойған қамырымыздың үстіне салып аламыз. Салмамызды салып, барлық жеріне тигізіп, жақсылап жайғастырып аламыз. Салмамыздың үстінен бағана дайындап қойған қамырымыздың екінші бөлігін жайғастырып, әдемілеп қойып шығамыз. Дәл видеода көрсетілгенде етіп, сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Кейін алдын ала 160 градус қызып тұрған пеште 30-35 минуттың көлемінде пісіріп аламыз. Мінекей, біздің пирогымыз әп-әдемі қып-қызыл болып пісіп шықты. Енді бөлме температурасында суытамыз. Сонан соң үстіне өз қалауларыңыз бойынша шоколад немесе мен сияқты қант ұнтағын сепсеңіздер болады. Еш нәрсе сеппей жіберсеңіздер де болады. Өте әдемі және дәмді болып шығады. Бұл пирогты жасау үшін ешқандай да дүкенге барудың қажеті жоқ, сондықтан да үйде бар заттардан міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Фариза. Видеоның соңына дейін қарап, менімен болғандарыңыз үшін үлкен рахмет.